Күн шығыласы жер бетіне жылуын мейірлене төккен әз наурыз мерекесін ата-бабамыз ежелден бір күн емес бір ай бойы тойлағанын біреу білсе біреу білмес. Ал облыс орталығындағы қазақ түрік лицейі ұлыстың ұлы күнін сәуірдің 11-ші жылдызында атап өтуді дәстүрге айналдырған. Көктемнің жаймашуақ күнінде ұйымдастырылған шара биыл «Қош келдің әз наурыз 2015» деген атаумен өтті. Қазір кластарымыз 9 киіз үй құрып жатыр. Оларда қазір кішкентай бір жарыс ұйымдастырып жатырмыз наурызға байланысты. Негізі наурыздың маңыздылығы Қазақстанда болсын, түгел Түркия халықтарда болсын бірлік, береке. Соған сайқыз қазір ата-аналарымыз көріп отырсыздар, жақсы жұмыс істеп жатыр. Наурыз татулық, ынтымақ пен бірлікті айшықтайтын ұлық мереке. Сондықтан да шараны ұйымдастыруға ата-аналар мен ұстаздар, оқушылар барлығы бірлесіп, жіті дайындалған. Ақшаңқай киіз үйлер тігіліп, ұлттық тағамдар әзірленді. Апа-әжелер ұлыстың ұлы күнінде дастарханның басты тағамы наурыз көжеден дәм таттырды. Ал аталар немерелеріне ұлттық ойындардан жарыс ұйымдастырды. Киіз үй тіктік. Дәстүр қазақтың дәстүрін көрсетеміз. Иә, тағам, тамақтар бар. Сондықтан бұған бәрі атсалысты, туыл қатысты. Шара флешмобтан басталды, оқушылар қазақтың ұлттық биі қара жорғаны биледі. Лицей оқушылары мен ата-аналар бірлесіп қазақтың ұлттық салт-дәстүрін сахналады. Мәселен, 7-ші Б сыныбы жиналғандардың назарына тұсаукесу рәсімін ұсынды. Ақжаулық тәже бірге енді қадам басқан бөбекке батасын беріп, бүлдіршінің тұсауы кесілді. Ал Назарбаев зияткерлік мектебінде наурыз игілік басы ынтымақ деген атаумен өтті. Ата-аналар мен ұстаздар қауымы әз наурызды үлкен сән салтанатпен атап өтуге барынша тырысты. Мерекелік салтанат өткен маңда үлкен этноауыл бой көтерген. Мұнда қазғаттар 17 киіз үй тігілген. Маңайда 6 баққан орнатылған. Самауыр қайнатқан ақжаулық тәжелер, асау тұлпар мініп қыран бүркітін сергеткен серлер қазақтың құмай тазысы. Мұның барлығы ежелгі қазақ халқының тұрмыс тіршілігін айшықтай түседі. Киіз үйлер сайысына Ақорда шаңырағы ерекше дайындалған. Ағаштан жонып жасалған ыдыстар, ұлттық аспаптар, көшпелі өмірге керек жарақтың барлығы осы киіз үйден табылады. Мұғалімдер мен балдардың ата-енелері үлес қосып, үлкен бір той, наурыз тойын өткізіп жатыр. Түгелі жарасымды әдемі кигіздей қойдық міне. Түгел ата-аналарымен қосылып, түгел ішін баптап, соны дайындалдық. Енді біздің ойымызша біздің кигіз үй бір жақсы орын алады деп үміттеніп тұрмыз. Киіз үйіміздің ішінде ұлттық нақыштағы бұйымдар қолдан жасалған, ағаштан жасалған, сонымен қоса ұлттық аспаптарды көруге болады. Шаңырағымыздың маңайында жеті қазынаның барлық иелері сақталған. Құмай тазы, бүркіт, сонымен қоса тұлпар атты да мысалға келтіруге болады. Назарбаев зияткерлік мектебі директорының орынбасары Элизабет Браун ұлыстың ұлы күні әз наурызды алғаш рет тойлауды. Айтуынша, бұл қазақтың қонақжайлығы мен бірлігін айғақтайтын ерекше мереке. Бұл менің өмірімдегі ең алғашқы наурыз. Қазақтардың оны атап өтуі ерекше ұнады. Қазақтың бешбармағы мен қымызы керемет, ал наурыз көжесі тіптен айрықша. Қазақтың ұлттық ойындары мен салт-дәстүрлеріне қызықтым. Үлкен мән мен философия жатқан мейрамда Элизабетке әсіресе жыл сайын келіп ақ батасын аямайтын Қадыр ата, жер бетіндегі күллі тіршіліктің символы Ұмай ана, нан атасы, астық иесі диқан баба туралы аңыздары ерекше ұнаған айтады. Ұлыстың ұлы мейрамы Элизабет Браунға үлкен әсер сыйлағаны соншалық наурыз батасында жаттап алыпты. Наурыз күті болсын, әкімі болсын. Тойға келген әрбір қонақ ұлттық нақыштағы киім киіп өз өнерлерін ортаға салды. Осы орайда ата-аналардың қосқан үлесі орасан. Олар осылайша мектеп ұстаздарымен бірге өскелең ұрпаққа наурыз мейрамының маңыздылығын танытпақ. Салтанат Нысанбекова, Алек Чегайдаев, Ертіс Информ.